Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздермен. Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Күре жолда қаза тапты. Абай облысында жауапсыз жүргізушіні қандай жаза күтіп тұр? Шығыс Қазақстан облысының тұрғыны қаруды заңсыз сақтаған үшін 2 жылға сотталуы мүмкін. Тыйым салынған затты алып кірмек болды. Колонияда отырғандар неге тапсырыс берді? Өрт қауіпсіздігі Шығыс Қазақстан облысында оқушылар өрт сөндірушілердің жұмысымен танысты. Абай облысында жаяу жүргіншіні қағып кеткен жүргізуші 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ақсуат ауданында 56 жастағы ер адам жол үстінде қаза тапты. Жүргізуші жол қозғалыс ережесін өрескел бұзған. Екі жүргізуші жолға таласып келе жатқан көрінеді. Осы кезде жаяу жүргінші жолдан өтіп бара жатқан. Көлік апатына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Мамандар жол көлік оқиғасының мән-жайын анықтап жатыр. Бұл жайт Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы, 3-ші бөлігі, көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүру немесе көлік құралдарын пайдалану ережелерін бұзуы бойынша тіркелді. Аталған баптың санкциясы 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Қажетті сараптамалар тағайындалып, барлық жағдайлар анықталуда. Жол апаттарының негізгі себебі жылдамдықты арттыру және қарама-қарсы бағытқа шығу. Жол қауіпсіздігі әрбір жол қозғалысына қатысушының жеке тәртібіне байланысты. Полиция барша жол қозғалысына қатысушыларды жол ережесін қатаң сақтауға шақырады. Жаяу жүргіншілерге арналған жол жүру ережелері. Көшенің жаяу жүргіншілерге арналған тұсынан өтіңіз. Жақындап қалған көліктің алдына жүгіріп шықпаңыз. Жолдан өткенде жан-жағыңызға мұқият қараңыз. Автобустан түскенде жолға жүгіріп шықпаңыз. Шығыс Қазақстан облысы тұрғыны қару жарақ пен оқ-дәрілерді заңсыз сақтаған үшін 2 жылға сотталуы мүмкін. Қару атуға жарамды болып шықты. Шымынай ауданының 40 жастағы тұрғыны қарумен 15 оқ-дәріні үйде сақтаған. Бұл дерек жедел алдын алу іс-шарасы барысында анықталды. Полицейлер оқ-дәрілер мен қаруды заңсыз сақтағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын еске салады. Ал оларды ерікті түрде тапсырғандар жауапкершіліктен босатылады. Шығыс Қазақстан облысында колонияға тыйым салынған заттарды алып кірмек болған күдіктілер ұсталды. Бұл жолы жабық мекемелердің қызметкерлері алкоголь мен телефон әкелген курьерлерді қолға түсірді. Осындай жағдай нөмір 22-ші мекеме аумағында орын алды. Өскемен қаласының 44 жастағы тұрғыны колонияға сәлемдеме әкелген екен. Жеке тексеру кезінде ер адамнан 5 литр алкоголь табылды. Сондай-ақ 3 қымбат смартфон алынды. Ал 17-ші колонияның қызметкерлері тағы 6 ұялы телефон тауып алды. Мекеме қақпасының алдында колония қызметкерлері 19 жастағы курьерді ұстады. Білу маңызды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 481-ші бабы. Қылмыстық атқару жүйесі мекемелерінде, арнаулы мекемелерде ұсталатын адамдарға осы мекемелерде сақтауға және пайдалануға тыйым салынған заттарды, тамақ өнімдерін, бұйымдарды және басқа да заттарды беру әрекет үшін әкімшілік жауапкершілік көзделген. Мұндай әрекет ескертуге немесе әкімшілік құқық бұзушылық жасауға құрал немесе зат болған объектіні тәркілеумен 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Шығыс Қазақстан облысында оқушылар төтенше жағдайлар департаменті құтқарушыларының жұмысын көрді. Оқушылар өрт сөндіру станциясында танымдық экскурсияға қатысып, өрт сөндірушілердің жауынгерлік киімдерімен және арнайы техникалармен танысты. Сонымен қатар мамандар жас қонақтарға өрт сөндіру ережелері бойынша шеберлік сабағын өткізді. Алдымен құтқарушылар өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамаған жағдайда өрттің қаншалықты тез таралатынын және өрттің таралуын болдырмау үшін не істеу керектігін көрсетті. Сондай-ақ балалар қызыл жалында су және құммен қалай сөндіру керектігін, өрт сөндіргішті қалай пайдалануда, құтқарушылар келгенге дейін не істеу керектігін және жанып жатқан ғимараттан қалай эвакуациялау керектігін білді. Жол жауапсыздықты көтермейді, сондықтан сақ жүріңіз. Жол ережесін қатаң сақтаңыз. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kezekshi@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.